Ассалаумағалейкум, сіздермен бірге арайлы Астана бағдарламасы. Бүгінгі хабарымыз елордаға келген көшпелі дельфинарий мен көшпенді қазақтың жаңғырған қолөнері туралы болмақ. Бізбен бірге болыңыздар. Думан океанариумы бар Астана қаласының тұрғындары теңізді мекен ететін балықтардың түр-түрін көрген. Алайда дельфиндер біздің қаламызға тұңғыш рет келіп отыр. Қазіргі уақытта олар елордамызда табан тіреген көшпелі дельфинарий ішінде өнер көрсетуде. Бізде жұмыс уақытылы. Біз понедельник, вторник демаламыз, среда, четверг, пятница жұмыс күндері. Ал суббота, воскресенье бізде әр күн сайын сағат 12-3-те 6-та болып біздің представление. Представление біздің шоуымыз өте жақсы, қызық. Адамдар өзің ойларын айтып жатады, ұнады деп жатады. Бізде бәрі жақсы. Біз осы 21-ші жылдан бастап жұмыс істеп жатырмыз. Осы Астанада аз дегенде майдың соңына дейін боламыз. Келіңіздер, көріңіздер, өте қызық. Бұған дейін мемлекетіміздің бірнеше қаласында өнер көрсеткен дельфинарий ұжымы әлі де қойылымдарымен ел аралауды жоспарлап отыр. Қызметкерлердің айтуынша, көпшілікке судағы баскетбол ойынынан бастап түр-түрлі керемет көрсететін дельфиндердің дайындығы тұрақты түрде жүргізіледі екен. Біз енді бұған дейін Қостанайда болдық, Бурабайда болдық, Көкшетауда болдық, Петропавлда болдық. Енді міне осы Астанаға келіп қалдық. Енді Құдай қаласа келесі бізде Алматы или Павлодарға барамыз, сонда жоспарлар бар. Среда, четверг, пятница жұмыс күндері, ал бізде понедельник, вторник біз дельфинарий демалады. Дельфиндер, киттер демалады, морской котиктар, теңіз мысықтары. Сол кезде бізде старший тренер Денис Лётин өзі қимылдайды, жаттығуын жасайды пандемия вторник күндері, олар ұмыт қалмау үшін жаттығуларын. Бізде дүйсенбі, сейсенбі күндері өздері жаттығуларын жасап отырады. Қала тұрғындары да ерекше қойылымдарға өз ризалықтарын білдіруде. Тіпті дельфиндер салған көркем суретке қол жеткізген көрермендер өз таңданысын жасырар емес. Мен өте риза болдым мынаған. Бәріңізді келіңіздер, көріңіздер, балаларыңызды алып келіңіздер. Өте көңілді. Бәріңізді мен сияқты келіп, осында дельфин сурет салған нені алып кеттіңіз, сатып алып. Өте қуаныштымын. Бәріңіз келіңіздер. Қойылым, өте ұнады, тамаша балаларды алып келдік бүгінге. Дельфиндардың тамашалауын өте жақсы. Балалар өте риза болды, шапақ ұрып, атамызбен бәріміз келіп көрдік. Барлықтарыңызды осындай дельфинарияға келіп көрулеріңіз шақырамыз, өте тамаша, қызықты өтеді. Мен Астана тұрғынымын айдарының кейіпкері Самғау Нәсіпхан. Ол ұлттық аяқ киім тігумен айналысатын шебер. Оның айтуынша, Астанаға келген адам нағыз бәсекені сезінеді. Ауылда жүрген кезде кәдімгідей ауылдың жастарымыз, телевизордан көреміз Астананы. Бір бақыттың бәрі Астанада, бір кереметтей қала, осыған бір жете алмай жүрміз. Сөйтіп ойлайтынбыз да, бір май шелпек жауып тұрған сияқты аспаннан. Солай ойлайтынбыз. Сөйтсек, Астана бұл әлемдік деңгейдегі қала екен де. Әлемдік деңгейдегі. Бұл қала аралап жүрсеңіз, әрбір жерін көресіз. Сонда бұл қала бүгінгі жастардан нені талап етеді деген кезде бәсекеге қабілеттілікті, кәдімгідей бір жігерлілікті сондай талап етеді деген де. Сонда егер соған сай болмасаңыз, сіз шетке шығып қалады екенсіз де. Шетке шығып қалады екен. Сондықтан қайту керек деген бұл жерге келген адам еңбек денеді екен, кереметті жетістікке жетуге тырысады екен. Сонысымен бұл Астана бақытты екен де. Біз дәл қазір Самғау атты ұлттық нақыштағы етіктер жасайтын етікші бауырымыздың шеберханасындамыз. Бұндай сапалы етіктер көп жерде шығарыла бермейді. Бұл бауырымыз өзінің туындысын елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың өзіне сыйлаған болатын. Бұндай шеберлер барда ер етігімен су кешпейтіні анық. Ауылдан келіп жатқан жастарға айтайын деген.
Астанаға келу үшін кереметтей ерік жігермен келу керек екен де, бұл сондай талап ететін қала екен де. Бір айтып кетейін дегенім сол. Енді біз Астана қаласына келіп қаншама қиындықтар көрдік, бірақ енді әр қиындықтың артында бір қайырымен болады ғой бүкіл жасалған зат. Өсіп келіп өзіміз кәсібіміз болғанда осы етікті кәсібін бастап өнеріміздің алдын жаңағы тұңғыш президент күні елбасымызға бір ағамызға сыйладық. Бұның өзі үлкен бір біз үшін бір мақтаныш, бір мәртебе болды. Сосын енді ол кісіге сыйладық, сосын енді не істеу керек дегенде енді біз бәсекеге қабілетті отандық өнім шығару мақсатында жаңағы жұмыстар жасап жатырмыз. Самғау Нәсіпхан мырзаның Астанаға келген бетте тасы өрге домалаған жоқ. Алғашқы жылдары қандай қиындық көргенін ол әлі есінен шығарған емес. Ауылдан келіп жатқан жастарға айтайын деген, Астанаға келу үшін кереметтей ерік жігермен келу керек екен де, бұл сондай талап ететін қала екен де. Бір айтып кетейін дегенім сол. Енді біз Астана қаласына келіп қаншама қиындықтар көрдік, бірақ енді әр қиындықтың артында бір қайырымен болады ғой бүкіл жасалған зат. Өсіп келіп өзіміз кәсібіміз болғанда осы етікті кәсібін бастап өнеріміздің алдын жаңағы тұңғыш президент күні елбасымызға бір ағамызға сыйладық. Бұның өзі үлкен бір біз үшін бір мақтаныш, бір мәртебе болды. Сосын енді ол кісіге сыйладық, сосын енді не істеу керек дегенде енді біз бәсекеге қабілетті отандық өнім шығару мақсатында жаңағы жұмыстар жасап жатырмыз. Қазіргі уақытта оның жоспарларының алғашқысы орындалған екен, алайда бұның өзі оңайлықпен келген жоқ. 50 жылға, 40 жылға бір жоспар құрмаймын, бір 5 жылға жоспар құрып отырамыз. 5 жылдың алдында мен былай жоспарладым. Келіп 5 жылдың алдында, 6 жылдың алдында, 6-шы жыл болды, 6 жылдың алдында келіп, Астана қаласын келіп, базар ауқымын байқап, қаланы байқап, солай көріп кеттім. Сосын өзіме мақсат қойдым алдына. 5 жылдың алдында, 6 жылдың алдында. Мен 5 жылдың ішінде Астана қаласына келіп, осылай кәсібімді бастайым, не қиындық болса да көрем деп солай жоспарлап кеттім. Бірақ 5 жылдан кейін келдім, кәсібімді бастадым. Өзіндік қиындықтары болды кәдімгідей. Осы күнге жеттік қой енді, кәсібімді бастадым, 5 жылдық жоспарым орындалды. Алғашқы жылдары көрген бейнетім түбінде зейнетке айналуда дейді Самғау мырза. Бүкіл тауарларым бар, жаңағы станоктарым бар, жаңағы көшіп келдім ғой. Бір 1000 теңге ме, сонда жаңа бір базар жақта отырып, соның арендасын төлеп салдым. Мына қалғаны бір 1000 теңге ме, қалтам сондай ақ шығыпты. Сон енді ауылда өзіңіз білесіз ғой, ауылда көп қажеттілікті көш талап етпейді ғой. Неңізді тіге бересіз жаңағы. Етіктеріңізді, жаңағы сумкаларыңызды көп әдемілікті сондай керемет дүниені талап етпейді де, соны тіге бердік те, енді сол дүние Астана қаласына келген өтеді екен деп ойлап қалдық қой. Келгеннен кейін ол заттарымыз өтпейді де, сонымен қиындықтар болды. Сосын бір қаланың шетінде, бір Көктал деген жерде бір уақытша тұратын жерді жалдап алып, бір жағында тұрып, бір жағында жаттым. Енді қарын аш қалған күндер де болды. Қызықты қиындықтармен бірге қызықтар да қатар жүрді. Оның барлығын мен кәдімгідей қуанып айтамын. Неге? Өйткені сол кәсіптің сол қиындығын көрмесеңіз бүгінгі зейнетін көре алмайтын шығарсыз деп ойлаймын. Кейіпкеріміз қазақ халқының бір-біріне деген жанашырлығы оның дамуының негізгі қозғаушы күші деп біледі. Абай атамыз айтады ғой, істегің келсе ретін тап дейді. Ал арғай дамыту үшін, нету үшін, енді осы заман тілімен айтқанда, енді Абай атамыз сөзін қорытқанда өзім қорытып түсінесіз ғой. Сонда дамыту үшін кісіні тауып сөйлес дейді да. Сосын кісіні тауып сөйлескен, бірден бір өзім қамқорлығын көрсеткен Бекболат Леухан ағам бар. Аға осылай, ол кісіден енді мен алақаным жайып бес нәрсе сұрап барған жоқпын. Аға бір осыны дамытайын деп, осыған бір себепші болсаңыз деп ол кісіден сұрадым. Аға көмектесті Бекболат аға. Соны қазір ойлап отырсам, ұлтқа, өзіңнің еліңе, өзің бауырларыңа, өзің қазағыңа қызмет ету деген ұлтқа қызмет ету нағыз керемет бір жетістігі кәсіп ашып беру керек екен. Әр бір адамға кәсібін ашып берсеңіз өзінің ары қарай тірлігін көреді. 100 жылдан кейінгі соның баласын, соның көріп ататын болса, оның туыстарына көмектесіп жататын болса, соның өзі ұлтқа қызмет ету, жаңағы еліңе қызмет етудің біреуге кәсіп ашып беру керек екен.
Мейірімділігін өзі түгіл өзгеге, жақыны түгіл жатқа танытқан қазақ елінің жанашырлығы ешқашан жоғалған емес. Кейіпкеріміздің айтуынша, оның ең үздік үлгісі елбасының елге деген жанашырлығы. Сол мақсатта жұмыс жасап келе жатырмыз. Ал енді Астана қаласына келдік және Астананың көшіне ілесіп келе жатырмыз ғой деп ойлаймын. Енді елбасымыздың кәдімгідей мына жолдауында бүкіл басымдылықтардың бәрін шағын және орта бизнеске бөлініп жатыр ғой. Сол мүмкіндіктердің бәрін пайдаланып, бәсеке қабілетті отандық өнім шығару нақты. Сонда Бекболат аға былай халықтың деңгейінде әр адамға, әр адаммен, әр қазағымен жалғызым деп көмектесіп жүрсе, елбасымыз сонда бүкіл қазақстандықтарға кәсіп ашып беріп жатыр екен де. Самғау Нәсіпхан Экспо 2017 халықаралық көрмесі күллі қазақ жұртына аса пайдалы шара деген пікірде. Алдағы енді бір 5 жылдыққа жоспар құруымыз біздің өзім жоспарларым бар. Экспо 2017 деген ол кім үшін деп, ол қарапайым халық үшін де пайдасы. Елді таныту болса, енді қарапайым халықтардың өзінің рызық несібесін айырсын деп, және қолөнерін көрсетсін, жетістіктерін көрсетсін деген ол болашақ жастар үшін алынып беріп отырған жаңағы мүмкіндік екен де. Сол мүмкіндікті біз пайдалану керек екенбіз де енді. Бізге елбасы бізге балық берген жоқ, бізге қармақ беріп отыр екен де. Соны біз өзіміз пайдаланып дұрыс сол бағытта жұмыс жасау керек екенбіз біз. Қол өнерім көптің қазынасына айналса деп армандайтын кейіпкеріміз өз шаруашылығын күннен күнге кеңейтіп келеді. Сол бағытта жұмысымызды жасап жаңағы өзіміздің жаңағы мына жаңағы ұлттық етіктерімізді сосын жаңағы мына әртүрлі мына мынандай жыланның терілерінен өзіңіз көріп отырғандай осы терілерді пайдаланып жаңағы қолдың жұмыстарын бүкілін көрсетіп өзіміздің ең бірінші рыздық несібемізді айыру сосын кішкене болсын туыс туғанымызға көмек болсын жұмыс болсын деп сол бағытта жұмыс жасап жатырмыз. Қазір өзімізде бір 4-5 кісі болып шағын шеберханамызда жұмысымызды жасап жатырмыз. Сосын бірден бір айтып кететін тағы бір неміз мына халықтың қамын ойлап жүрген халыққа жақын әкім мына Қараткөл Астананың іргесінде Қараткөл ауылының әкімі Айнагүл Көңбайқызы деген сол кісінің тікелей қолдауымен сол ауылдан жер алып жаңағы сиығымызды саламыз деп жоспарлап жатырмыз. Ол кісілерге де рахмет. Әр етігінің терісіне маңдайының тері сіңген шебер Самғау Мырза экраннан еңбектің наны тәтті болатыны жиірек айтылса дейді. Кәсіп туралы айта кетейін десем, кәсіп былай екенде өзіңіз бағдарламаларды көріп жүресіз ғой. Өзім еңбек адамы болғаннан кейін жаңағы жан жақты білім алып, тек қана етік тігіп, жаңағы тек қана ұлттық бұйымдар жасап қана қоймай, жан жақты білімді ізденіп, өзімді дамытып нетіп жатырмын жан жақтан. Мағлұматтар алып жән, тек қана ақпарат емес, соны өзім жүрегіммен сіңіріп және амалдарын жасап сөзіммен де ісіммен де сөйтіп жүрген қазақтың баласымын ғой. Бүгінгі жастар азат еліміздің іргесін қалаған алдыңғы буын ағалардың үмітін ақтап мемлекеттің қарыштап дамуына толассыз еңбек етуі керек. Бұл тек Самғау Нәсіпханның сөзі емес, бұл әрбір ұлтжанды азаматқа қойылар бүгінгі күннің талабы. Сонда мен ойлаймын, көп бағдарламалардың барлығы осы кәсіп туралы бір бағдарламалар болса, қолының еңбегімен жетістікке жетіп, сондай бір нәрсе содан үлгі алатын болса, бір еңбек адамы болып қалыптасатын болса, еліміздің дамуы бұдан да кереметтей, осы күнімізге тәубе, бірақ бұдан да кереметтей болады ғой деп ойлаймын. Еркін еліміздің еңселі ертеңі үшін етік тігудің шебері Самғаусында аузымен айтқанын қолымен істейтін, жүрегімен сезінетін жастар көбейсе екен деп тілейміз. Елбасымыздың жолдауында нетіп отырсаңыз, жалпыға бірдей еңбек қоғамын құру керек деп жатыр, иә? Оның барлығы неден келіп шықты деген кезде, біз бәсекеге қалай түсеміз деген кезде, біз еңбек арқылы түседі екенбіз де. Сауаттылығымыз арқылы, білімділігіміз арқылы түседі екенбіз де. Сонда біз жаңағыдай еңбек адамы болып қалыптасып, әр адам соны өзін кәдімгі өзінің керемет жақсы ойымен, жақсы немен түсінетін болса, жаңағы елбасымыздың айтқан бүкіл халықтың арманы болған мәңгілік ел болып қалыптасуымыздағы бірден бір жол осы екен де. Сіздермен бірге болған арайлы Астана бағдарламасы. Астанаңызды назардан тастамаңыз.
Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.